Бүгін біздің ауыл заманауи бағыттағы шаруа қожалығына келіп қалдық. Фермер бол KZ семинары жайында сөз қозғадық. Жалпы халық көбісі түсінбей жатыр, не семинар, не айтылады деген секілді. Осы жақта білікті мамандармен және осы шаруа қожалығының басшысымен кішігірім сұхбат алдық. Қандай кем кетіктері бар, жалпы білім мал шаруашылығында қаншалықты маңызды, соның барлығын осы бүгінгі сіздерге берілетін ақпаратта міндетті түрде айтып кететін боламын. Ең алдымен каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер және видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Заман талабына сай жүрмесек болмайды бәрібір. Сүттері 20 литрден сүт береді Америкада. Қазақта мал көп, бірақ ешқайсысы асылданбаған дейді. Бірақ қазақтың бір жақсы қасиеті бар, тез жетеді. Еще өсіп кетеміз. Ең көп кеткенде 5-6 айда өзіміз. Қалаған уақытымызда тоғызамыз, сиырды. Барлығы туады деген іске көресіз бе? Бізбен бірге қонақта Қазақстанның білікті маманы, ветеринар, зоотехник, осеменатор Нұрмахан мырза және де осы шаруашылықтың иесі Жеңіс мырза. Енді Нұрмахан мырза, өзіңізді бір ауыз таныстырып кетсеңіз жалпы халыққа. Есімім Нұрмағанбет, 88 жыл туылғанмын осы Қазақстанда, оңтүстік Қазақстан облысында, қазіргі Түркістан облысы. 2005 жылы аграрлық университетте түсіп, осы жерді бітірдім. Өзіміздің Алматыдағы аграрлық университетті. Одан кейінгі менің жалпы жұмыс салам 2012-нің соңынан 2013-нің басынан бастап бірінші Ресей елінде болды. Сол жақтан 2022-ден бастап Европа елдерінде іс тәжірибе және оқуды жалғастырып, ең соңғы оқуым 2018 жылы өзімізде магистратураны бітірдім. Мен жалпы магистр ветеринарлық наукамын. Осы сүтті жалпы мал шаруашылығының саласында айналысып жатқаныма 14 жыл кетіп жатыр. Жақсы, тамаша. Қазірде естуімше сіз үлкен фермалармен договорда, яғни қызметіңізді алады. Қазақстанның оңтүстігінде, Түркістан облысында және Алматы облысында, сосын Павлодарда шаруашылықтарымыз бар. Бір шаруашылықтың өзінде 2100, 2,5 мың мал бар. Әртүрлі порода, сүтті бағытта көбінесе. Солармен жалпы договорда олардың мамандарын оқыту, мамандарын үйрету және біргелікте жұмыс жасап жатырмыз. Негізгі жұмыс істеу уақытымыз ол азықтандыру, көбейту, өсіп-өну жалпы сол. Енді Қазақстандағы білікті маманның бірі десек болады. Көбісі Нұрмаханды танымай жатыр, көбісі нөмірін сұрайды менің парақшамда. Бұл кісі енді Инстаграм дамытуға мен білуімше сіздің қолыңыз мүлде тимейді. Біз сізді сұхбатқа шақырған кезде сіз әрдайым сапарда жүресіз. Жақсы, бүгін келгеніңізге рахмет. Жеңіс мырза, сіз бізбен уже жұмыс істеп жатқаныңызға біраз уақыт болды. Осы жақта семинарлар өткізіп жүрміз. Бүгін келем дегенде сіз бірден қуандыңыз, Нұрмахан маған керек еді деп. Жалпы шаруашылығыңыз жайлы шетел аралап жүрсіз, шаруашылықтарды көріп жүрсіз. Дегенмен де мамандар керек пе екен, кем кетіктері бар ма, қандай қателіктер жіберіп жатырсыздар осы жайлы? Енді біздің енді шаруашылық бір шағын бір үй жағдайда істеу керек деген бір ниетпен бастағанбыз ғой. Үлкен бір 100 бас, 1000 бас емес біздікі. Бірақ біз қарапайым халық ретінде, мысалы 10 басқа дейін біз бағаламыз деп, осы шаруашылықты дамыту біздің негізгі мақсатымыз. Енді мен шетелде көргенім, бізде разницасы, айырмашылығы бізде біліміміз жетпей жатыр. Біз түсінгенім, бізде сиырдың басы болса болды, тұяғы болса болды, сүт қанша беріп жатыр, оған біз мән бермейді екенбіз да. Енді мен ойлаймын, біздің Қазақстанның жалпы малдарының сапасын жөндеу керекпіз. Жаңағы тұқымсыз, жаңағыдай ешқандай порода емес сиырлардың бәрін азайтып, негізі асыл тұқымды сиырлар ол тек қана үлкен фермаларда емес, ол жеке үйлерде де осыны асыл тұқымды 2-3 сиырдан болса да әркімнің үйінде тұру керек. Одан асыл тұқымды бұзау шығу керек, бірақ ол үшін оның тамағы дұрыс болу керек екен. Оның денсаулығы дұрыс болу керек екен. Оның режимі дұрыс болу керек екен. Сол үшін бізге мамандар ауадай қажет. Біз негізі ғалымдардың, мамандардың именно осы салаларда аграрный, егін болсын, мал шаруашылығы болсын біз қадірін білмейді екенбіз. Неге? Өйткені біз бұзау өліп қалды дейміз да, болды дейміз. Мысалы,
тәуекел дей саламыз, ешнәрсе қылмайды дей саламыз да мысалы. Оған негізі мамандар дұрыс қарап дұрыс істесек, ол негізі мал да көбейеді и шығын да аз болады. Кезінде медицина дамымаған кезде де адамның шығыны да көп болды да мысалы. Болмайтын бір аурулардан адамдар қазір туберкулездан ауырды деген или басқа бір ауру бұрынғы бір қырылып қалған аурулар қазір ол күнделікті емделіп жатыр. Неге? Мамандар дайындалды, медицина дамыды. Сол сияқты біз мал шаруашылығында да осы медицинасын дамыту керекпіз. Сол үшін оған мамандар керек. Ол мысалы Нұрмахан келеді деген, конечно, бізге Нұрмахан керек. Бір ауыз консультация алу үшін мынаны сұрап аламыз, анау неге андай деген сияқты бізде 1040 сұрақ бар мына жерде. Неге? Өйткені біз үйреніп жатырмыз. Біз ешқашан мал бақпағанбыз ғой. Бірақ біз айтамыз, аталарымыз мал баққан, генетически біз мал бағамыз деп. Бірақ ол заман кетті ғой. Неге? Өйткені ол кезде далада, ол кезде жүйе басқа тұғын. Жалпы жүйе басқа тұғын. Қазір ограничение қойып тастаған, менің жерім, менің границам 1 метр кіріп кеттің, ойбай, менің шөбімді жеп қойдың, неге бүйттің, содан даулар шығады. Сол үшін не істейміз? Біз енді Европада или басқа шет елдерден көреміз да, олар осындай жер жоқ болса да, мысалы Нидерланды мысалы қанша әлемге беріп жатыр деп мен таңғаламын да. Әлемге рекорд жасайды да ол. Екінші, үшінші орында әлем бойынша ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруден Нидерланды біз Алматы облысынан үлкен емес ау, негізі ше. Қазақстан территориясынан 64,5 есе кішкентай. Мысалы. Территориясы. Енді біз сонша жеріміз тұра, енді жайып жіберіп, одан біз төлді дұрыс алмаймыз. Сол үшін қазіргі заманауи енді жігіттер шығып жатыр, жастар. Жаңа дамытып осылай. Неге? Біз енді уже осыған мән беріп, сиырларымыздың сапалы сиырларды көбейтіп алсақ, келешекте бір 5-10 жылда біз Қазақстандағы сиыр болсын, жылқы болсын, түйе болсын, бүкіл қой болсын, оны біз басқа жаңа немен әдіспен бағып үйрену керекпіз. Заман талабына сай жүрмесек болмайды бәрібір. Сол үшін оны дамыту үшін бізге мамандар ол ауадай қажет негізі. Білім керек. Мен өзім балдарымды да оқытайын деп жатырмын. Именно осы бағытта. Неге? Білу керек ол. Ол біз оны білемін, сиырға шөп салу емес қой, суын беріп өліп қалмаса болды деген сөз ғой. Мысалы, аштан өлмейді, бірақ керек сүтін бермейді. Мысалы бізде андай сұрақ қоямын ғой мен, ең жақсы сиыр қандай сиыр деп бір опросник жүргізсеңіз, 10 литр сүт беретін сиыр күшті ғой дейді. Мысалы, ең күштісі ауылға барыңыз да, ең күштісі 10 литр сүт берсең болды, любой ақшаға алады. А негізі 20 литр сүт беретін сиыр ол брак уже есептеледі статистикасы бойынша. Мысалы, 30 литрдан төмен сүт алмау керекпіз да, 20 литр алсақ, оның қоюлығы кәдімгідей процент үлкен болу керек. Жирности. 6-7% болса, 20 литр алсаң, оның шығатын өнімдеріміз клейгейі бар, құрты бар, майы бар, оның көбірек шығады да, оның өзінің ақшасын шығарады. Мысалы, ал 30 литр сүт береді, бірақ ол 3,5-4% болады, бірақ сапалы да. Осыған байланысты біз шаруашылықты да көбейту керекпіз, тұтынушыларды да дұрыс тұтынуды үйрету керекпіз. Адамдар оны қолдана білу керек. Табиғи өнім дейміз бәріміз. Бірақ почему-то табиғи өнімге біз құлшынбаймыз да, тек қана аузымызда. Мынандай бір стереотип қалыптасып жатыр екен халық арасында. Мынандай енді асыл тұқымды мал алу үшін біз бай болуымыз керек қой деген секілді, иә? Сіз енді халыққа қазір дәріптеп жатқаныңыз, ол біз кішігірім да 3-4 бастан бастасақ та, біз сіз де солай бастадыңыз, дұрыс па? Мен 2 сиыр, ана 2 жатқан сиыр бар ғой, ана екеуін мен бірінші сатып алдым да, үйрендім осылай. Осы біздің Алатау кәдімгі местный порода. Сүттері 20 литрден сүт береді ана екеуі. Мысалы. Бірақ ол кәдімгі өзіміздің порода. Осы ауылдан, аймақтан алдық. Көрдік, үйрендік. Сүтін жаңағы бір нәрсе жасадық. Құрт істедік, қаймақ істедік, іштік, басқа қылдық мысалы ше. Например. Содан кейін барып, мынандай порода сиыр деп бізге Сементал деп берді. Өткенде айттым ғой жаңа аралас. Шатыс. Оны Нұрмахан деп айтайын, бұл шатыс. Жарайды, шатыс болсын. Ол да. Бірақ бұлардың өзі қазір 17-18 литр сүт беріп жатыр. Туғандары ше мысалы. А бірақ Галштейн алдық, міне. Ана Галштейндер тұр. Бұларды біз, мысалы, мынаны біз 1,400,000 алдық. Мысалы. Ойбай, Сементал деді да бізге, хорошо деп, ал бірінші тума бәрі. Галштейндерді 1,700,000-ден 2 миллионға дейін да, мысалы, бағалар негізі. Неге деген кезде сүт айналып келген есеп керек те бәрін. Мысалы, сүт, бірақ ол үлкен болғаннан кейін рационын беру керек бізден. Біз сүт беріп жатырған деп аузынан дұрыс бермесек оған, ол сүтті де бермей қойды кейін. Мысалы, сол үшін біз
үйреніп жатырмыз. И мен ойлаймын, мынау минимум Галштейн, минимум Симментал. Біз ет бағытында жақсы дамыттық. Мысалы, ангустарды, ақбастарды, Герефорд, басқа деген сияқты әдемі алып келе жатырмыз. Алла қаласа, мен ойлаймын, сүтті сиырдың да ауылы алыс емес. Иә. И елге өстіп біз насихаттай берсек, адамдарға жеткізе берсек, көрсете берсек, алады адамдар. Баға дейді, жарайды, ал баға. iPhone қанша тұрады дейді, мен бір мысал айтсам болды, бәрі. Ол iPhone кімде алмайсың ғой, бірдеңе ғой деген сияқты. Иә. iPhone-ды алсаң сен қанша тұрады қазір? Ең арзаны 700 мың теңге тұрады ғой, мысалы. Арзаны, иә. Ja, әр қайсы үйде 7 адам болса, 7 адамда да телефон бар ғой, арзаны бар, қымбаты бар, мысалы. Тым пайдасы жоқ. Иә. Бұлай, сөйлескеннен басқа ешнәрсе істемейміз. Сиырдың бағасы қаншан шығады? 2 жылда, 1 жылда спокойно ақшасын шығарасың, бірақ дұрыстап қарау керексің да. Ақшаға байланысты ол сылтау бәрі. Ақша жоқ, мынандай шын іздеген адам тауып жатыр ғой, тойды да жасап жатыр ғой, тым ақшасы жоқ, тойды өлтіріп той жасаймыз да, мысалы, оны қатырамыз. Мысалы, қонаққа бару, құданы күту, жақсы, сыйлаймыз, дәстүріміз, әңгіме жоқ. Оны үйренгенбіз да, ол жерге расход жасап. Бірақ қымбат сиыр алуға үйренбедік әлі. Соны үйренсек, осыған да ақша жұмсақ. Сосын оның білімін алуға үйренсек, сосын мамандарды көбейту керекпіз. Мен Алла қаласа осы жерде мен ақылдасамыз ғой, мамандар дайындайтын да бір сала қоятын бір ойымыз бар. Практиктерді именно. Біздің сиырларға практиковаться етсін. Үйренейік, не істейміз енді? Қалай біз басқаша жақсылық істей аламыз? Мысалы. Ниетіңіз дұрыс екен. Енді басқа жастарға не көмегіміз бар дейсіз ғой, аузына шайнап бергенде енді басқаша білмейміз енді. Максимум бізде тырысып жатырмыз. Жаңағы Инстаграмда да, бірақ бәрібірде халықтың көбі біздің ата бабамыз мал баққан, бізге үйретпей қойыңдар деген секілді сондай кішкене теріс. Негізі адамды құртатын ше, білем деген сөзді, мен білем деген ше, негізі. Өзі мен білем деген кезде адам бас демей қалады. Өйткені біз ешнәрсе білмейміз негізі. Бір ғалымнан сұраған екен, үлкен ғалым ғой, қайтыс болар алды. Не үйрендің енді? Ғалымсың ғой, өмір бойы оқыдың, кәдімгідей ғалымсың ше. Мен дым білмейтінді түсіндім деген екен да. Ғалымдардың ғалым өзі айтады, мен дым білмейтін. Біз айтады ғой орысша, век живи, век учись дейді. Өмір бақи біз оқып өту керекпіз. Ол өйткені қазіргі заман, тем более тез дамып барады. Біз ананың артын үлгермей қалып жатырмыз. Мынау Галштейн деген шетелдерде бұлар уже баяғы заманский сиырлар. Қазір олар вообще басқаша нелерді дайындап жатыр. Генетикасы дейсіз ғой. Ол деген дамып кеткен олар. Мысалы, сол үшін мен ойлаймын, біз пока қазақтың бір жақсы қасиеті бар, тез қуып жетеміз. Еще озып кетеміз. Біз саудада жоқ тұғын, біз өзімізше саудамыз жоқ дейміз ғой. Біз сауданы, любой адамда саудадан озып тұр. Біз қыдыра алмайды, қазақтар қыдыра алмайды дейтін тұғын бұрында ше. Қарасаң өзі басқа ұлттардың бәрі жүреді, тауда таста. Қазақ жоқ дейді. Қазір қазақ әлемді аралап кеткен кәдімгі. Шетел, любой жерге көрсең, қазақтар жүреді, Аллаға шүкір. Айтып отырмын ғой, біз ондай жағынан мықтымыз. Ол біздің генетикамыз. Сол үшін мен ойлаймын, мал шаруашылығынан да біз көрсетеміз әлі талай қызықты. И жастар қазір молодцы, үйреніп жатыр, қызығып жатқан адамдар көп. Біздің ауылға келіңдер, көріңдер деймін ғой. Звондайды, келеді біздің ауылға. Мен айтамын, кел, көр, малды бақ, көр, салғанын көр, анаусын көр, мынаусын көр, көре беріңдер. Оны біз оған ақша алып жатқан жоқ ешкімнен ше, мысалы. Көрсін деп жатырмыз енді мысалы. Сол үшін осындай площадка жасап істеп жатырмыз енді. Қолымыздан келгенше. Бұл уайым негізі. Әлихан атамыздың уайымы ғой. Қазақта мал көп дейді. Қанша бір ғасыр бұрын айтып кетті. Қазақта мал көп, бірақ ешқайсысы асылданбаған дейді. Осыны асылдандыруды негізі қолға алуымыз керек деп ол кісі өткен ғасырда уайымдаған, сол туралы жазғанда. Бірақ ол іске асыра алмады да. Бірақ соны іске асыру біздің қолымыздан келіп тұр ғой қазір. Неге соны істемеске? Осы нәрсені тағы да айтайын. Сосын бізде ше біреуден бір нәрсе күтеді. Үкімет беру керек, анау әкеп беру керек. Ермахан барып, әркім үйіне мен ветеринармын, малын емдеп деу керек. Мысалы да, осындай сияқты да, бір әкеп беру керек та. Неге біз басқа рекламасы күшті нәрселерді ешкім маған әкеп бермесе де өзіміз барып алып жатырмыз? Мысалы, басқа любой бытовуха, мысалы. Ол любой нәрсе, мысалы, iPhone рекламасы күшті, біздің бала-шағада айфондар бар да, балдардың, мысалы, көп адамдарда, мысалы, деген сияқты. Бірақ осының да енді рекламасын жөндесек, пиарить етсек бұны прямо, бұны біз тренд қылу керекпіз. Это модно, представляешь? Мен сиырмен суретке түсу модно, сиыр сауы модно қылу керек.
сенің қолыңда маникюрің бар и сен сиыр сауып отырасың да, например, соны модно қылу керек. Америкаға келуіміз керек қой, ол жақтағы малшыларды ақсүйек дейді екен ғой енді. Иә. Біздегі кішкене біз айталық 90-шы жылы осы малшының имиджін жоғалтып алдық. Имиджін жоғалтқан бізде ең төмен сала санайды мал шаруашылығын, мал ұстаған адамды ең төмен санайды. Негізі Голландияға барсаңыз, Европаға барсаңыз, кәдімгі кешкісінен ақшын танымай қаласыз. Бір стенасы үй тұр, екінші стенасы, сол стенада жалғасып тұр, қорасы. Бізде кейбір кісілер өкінішке орай мал ұстасаң территорияны састың деп шығады. Иә. Дамыған Европаның өзінде бірге ұстап отыр. Өйткені осы өмір жоқ, адам малмен оның етін жейміз, оның сүтін ішеміз. Соның былай мәдениеті қалыптаспағанда бізде мәдениетті басқаша ойлайды, басқаша қалыптасқан. Соны дұрыстап түсіндіре алсақ, это нормально. Ол осылай болу керек дегенді өзі дұрыс қабылдаушы еді. Мен үйді бірге сал деп жатқан жоқпын бұл жерде мәселе. Мәселе оның культурасын қалыптастыру. Бұл тегінде тегін емес, аспаннан келіп жатқан жоқ, ет сүт деген. Соны қалыптастыра білсек, үлкен жұмыс атқарған боламыз. Елбасы айтып жатыр ғой, енді алдағы 10 жылдық еттің сұранысы 223 миллион тоннаға өседі деп жатыр. Ғалымдардың айтуынша дейді, дүние жүзі бойынша. Енді Қазақстанның мүмкіндігі жоғары дейді елбасы, осы экспортқа шығу дүние жүзі бойынша. Осы жайлы екеуіңіз не айтасыздар жалпы? Жеңіс мырза, Нұрмахан мырза. Мен ба? Иә, сіз айтыңыз. Мен андай адаммын ғой, позитивпін ғой мен. Иә. Біз шығу керекпіз біз просто. Иә, бірінші. Бірақ шығу үшін любой нәрсе бірден басталады. Бірден басталады да, біз сразу миллион болмайды да, бірден кейін бар 2, 3, 4, 10 сосын бар миллион болады. Сол сияқты бірінші үйде біз 200 сиырдан, 10 шақты, 20 шақты қой, 100 шақты тауық деген сияқты, мысалы оның ет бағыты бар, сүт бағыты бар, жұмыртқа бағыты бар деген сияқты, мысалы осыдан кішкентай шаруашылықтан бастасақ, біз точно шығамыз. Өйткені әркім үйінде кішкентай ұстап, ол бір-бірінен интернетте неше түрлі информация көп, қазір сөйтіп үйреніп аласыз мысалы. Сол үшін біз оны шығару керекпіз, Алла қаласа, бірақ бірінші өзіміздің немізді жабу керекпіз. Потребность дейді ғой жаңағы. Қажеттілігімізді жабу керекпіз. Біз неге сүтті, мен айтып отырмын, сүтті 1000 теңгеден сату керек деймін да. Менің ойым. Неге дейді? Неге 1000 теңге қымбат қой дейді да маған айтады. Неге қымбат деймін? Мен өйткені қанша сыйлыспеу керекпін, рациондарын мынау беремін. Сосын ол маған осынша сиыр сүт береді, мынау береді. Жақсы ал, қымбат дейді. Ал су қанша тұрады, горилла қанша тұрады, анау қанша тұрады, мынау қанша тұрады деген сияқты темада бар да, мысалы айтайық. Ладно, енді оның бәрін алып тастадық. Жақсы, сүтті арзандаттық. Неге арзандатты десе, жағдай нашар халық көп қой, олар не істейді дейді. Енді екі нәрсе бар. Айтайық, екі жамандық дейікші. Біреуі жағдай нашар кісілерге біз сүтті жеткізе алмай қаламыз. Бір жағы егер қымбат сатсақ, олар ала алмай қалады. Екінші, сүтті арзандатсақ, кәсіпкер өледі. Сіз сиыр бақпай қоясыз, 300 теңгеден сиыр сүт сатсаң, сен бақпай қоясың просто сиырды. Сөйтеміз да, не істейміз? Бәріміз химияға өтеміз. Амал жоқ. Мысалы, енді мына кісі өлмеуге шанс бар. Сүт ішпесе де адам өледі. Өлмейді. Су ішуге болады, нан жеуге болады, басқадан күнде сүт ішпесе де аптасына бір рет ішуге болады деген сияқты, мысалы. Бірақ кәсіпкерге, мынау кәсіпкер емес ол. Үйдегі, үй жағдайда, мысалы, бір кварталда бір 2 адам сиыр бақса, сол кварталдағы тұрғындарға сүтін қамтамасыз етіп тұрса, мысалы, болды, ананың да жағдай жақсы болады да, ол да рахаттанып сүтін сатады, жемін алады, ол да бір киініп жүру керек, өзінің жаңағы мал баққан адам бейшара болып жүру деген сөз емес қой, мысалы. Ол жақсы әдемі киінсін, әдемі тамақ ішсін, тойын жасасын сол сиырмен, жаңағы рахатын көрсін. Неге біз соны поддержать етпейміз? Мысалы, зато тағы да сиырлар көбейеді. Сосын барып көбейеді ол кәдімгідей. Көп болып кеткен кезде ол табиғи түрде конкурентность деген нәрсе бар. Ол баланс береді уже. Өзінің шын бағасына келеді. Мысалы, сол үшін біз екі ненің біреуін таңдау керекпіз қазір. Или бәріміз бірыңғай химияға өтеміз, сиырды вообще бақпаймыз, алып тастаймыз, электронный өмір, порошокпен әкелеміз, рационды суды құямыз үстіне, болды. Біз сонымен су ішеміз, сүт ішіп жатырмыз деп ойлаймыз. Сметана, порошок қазір
сүт порошок қазір. Ол порошок неден істеліп жатыр? Ешкім көріп жатқан жоқ оны. Сүттен дейді. Сүттен істеп жатқанын көрсетуі мүмкін. А на самом деле неден істеліп жатыр оны? Кім көрді? Лабораторияға сені кіргізбейді. Ертең лаборатория мал қораға кіргізбейді. Мысалы, деген сияқты. Сол үшін ойлану керекпіз біз. Мен сол үшін былай айтып жатырмын маған. Біз ертең мынандай не челлендж деймін ба, не дейді? Жіберейін деп жатырмын. Идея ғой. 10 литр сүт берейін. Мен 100 адамға деп жатырмыз. Идея сондай, негізгі идеясы, әлі детализациясын ойластырған жоқпыз. Мысалы, сіз менен 10 литр сүт аласыз. Қандай вариантпен беретінімізді әлі таппай жатырмыз, дұрыс вариант, чтобы не болмас үшін жаңағы проблем болып кетпеді. Сіз бірақ сол 10 литр сүттен не істей аласыз? Қандай продукция? Қаймақ шығардыңыз, қанша қаймақ шығардыңыз, қанша май шығардыңыз, қанша творог шығардыңыз, қанша құрт істедіңіз. И осы 10 литр сүт, бір средний семья, бізде Қазақстанда 2-3 баласы бар, әйелі күйеуі, папасы мамасы дейікші, бір 3 баламен 3-4 үлкен адам. Осыларға 10 литр сүт примерно бір аптаға жетеді деп ойлап тұрмын. Сүтті шайға қосып ішу үшін, или қатық қылып ішу үшін. Осыны бізде әжелердің тәсілдері көп, жаңағы технологиялар жасайтын. И соны 100 адам өзінің қалай істегенін көрсетіп бізге. И біз соны оңай екен ғой мына істеу деген сияқты. И адамдар просто сүтті сатып алсын да, қаймағың ішіне су қосқансың ба, майың ішіне маргарин қосқансың ба, демей ақ қойсай, алда өзің істесей просто болды. И оған неше күн, бір күн уақыт кетеді да, суббота, воскресенье, все равно бір күн демалыс керек. Например, демалыс күні қызыңды алып алқасыңа, әжеңді алып алқасыңа, мысалы, келінің бар, қызың бар, көрсет міне, нақатты ұйтасың, нан бүйтеді, одан кейін мынау шығады, одан кейін мынау шығады дейді. Балаға біз дәстүрлі түрде өзіміздің немізді қалдырамыз жаңағы, үйретіп кетеміз. И ол любой уақыт сүтті алады, ұйтады да, уже қатық қылып, уже ол табиғи өнім жейді. Ірімшігің бар, кішкентай, анауың бар, мынауың бар деген сияқты. Мысалы, осылай біз дамытқымыз келіп тұр, осылай істеп ары қарай жандырып жіберсек, Алла қаласа, сіздер айтсаңыздар, біз айтсақ, сүттері өтсін адамдардың, деймін да мен. Сол кезде біз сұраныс пайда болады, ұсыныс пайда болады. И осылай біз табиғи өнім жеуге де келеміз. Сізде ана Саяхат мырза бар ғой? Саяхат келіп еді ғой, Саяхат. Сол кісі бізде ет сүрлеуден қазір енді қалғанын білмеймін, Қазақстан бойынша өзінің номер 1 десек болады. Өңшін Айсырада жүрген, Мұзарт тобыл, сол кісілерден жаңағы сүрленген етті сатып алады екен. Өзінің сүрлеу методы бар да, допустим, бір табақ еті, қателеспесем 35 мың теңгедей. Енді ол кісі айтады маған, сен маған кел дейді. Үстіңді көтеріп алып кел, мен саған 72 түрлі құрттың түрін үйретемін мен саған дейді. Мен ойлаймын 72 түрлі бар ма, не деп қоямын. Жалпы құрт біреу ғой депсі. Ол регионға байланысты өңірге әртүрлі тәсілмен істеле береді. Мысалы, Алтайдың құртын жеп көрдің бе? Бөлек әрқайсысы бөлек. Басқаша дәмі. Мысалы, сырдың елінікі бөлек қызыл. Павлодар жақтікі бөлек. Павлодар бөлек. Баянауыл бөлек құрттар. Олар өздеріне табиғатына сай осыны үйренеді. Несіне байланысты? Жасалу технологиясына байланысты. Сосын біздің әр регион, мысалы, Қызылордада, мысалы, тұздыма, мысалы, шөптері біз уже ол жақта, біз Қызылордалықпын ғой мен. Тұзды нәрселер біз үшін норма. Айтайық. Мына жақта шөптердің құнары вообще басқа. Жетісу осы өңірінде. Бұл жердікі вообще басқа. Ол біздің Қазақстан кішкентай емес те, біздікі білесіз бір 5 мемлекет сияқты ғой. Негізі 4 мемлекет қой, ортасы бір мемлекет ше мысалы. Сол үшін өңірге байланысты өзгере береді негізі. Біз оны бәрін бір салаға салу деген дұрыс емес ол. Мына құрт дұрыс емес деп айта алмайсың сен. Да. Ол дұрыс емес ол. Мен кеше жаңағы біз қаймақ десем, жоқ кілегей деп маған. Қоймайды, мен айтамын, жарайды, мен Қызылордада бізде бәрі қаймақ дейді, не істейді деген сияқты ғой. Кілегей дейік, проблема жоқ ешқандай. Бір әдеби тілмен қаймақ екен. Кітаптан қарадым сосын. Кітап бар ғой, общий. Мысалы. Сол сияқты енді біз ол өңірге байланысты біз оны қадалмай қойып оған, мысалы, тірелмей қойып ол нәрсеге. Бірақ мәселе мақсатымыз, түпкі мақсат не? Өзіміздің өнімді өндіру. Өзіміз қолымызбен өндіріп істеу. Сосын Саяхат мырзаны айтып жатсыз ғой, неге оны бәрі біледі, номер 1 деп. Өйткені ол просто өзін өзгертті. Қалай? Ол интернетке шықты. Ол Инстаграм ашты. Сол үшін ол популярны. Негізі
сондай мықты сүрлейтін мықтылардың мықтылары да бар. Давайте. Иә, көп та олар. Просто олар мен сүрлей аламын деп айтпайды. Өйткені заман талабына сай өзгере алмай жатыр. Менің өзім кеше ғана өзгердім. Мысалы, шын айтамын, менің бір принциптеріміз бізге кедергі жасайды дамуымызға. Біздің бұрында мен мысалы жоқ керек емес. Мысалы біз алдыңғы менің кәсіптерімде мен жоқпын вообще. Біз ауылда аштық, қарадым қазір. Бүйтіп айтпасақ, біз бұны жеткізе алмайды екенбіз. Дедім да, сол үшін инстаграмға шығасың, айтасың, көрсетесің, Яғни түсіндіресің. инстаграм инструмент бизнеса дейсіз ғой. Қазір сондай болып қалды. Ол мен шын айтса өкінішке орай деймін бұны ше. Шын айтамын, бұл инстаграмның жақсы жағы да бар да, жаман жағы да бар. Сол үшін енді біз максимально жақсы жағына қолданайықшы деп жатқаным ғой, енді бар болғаннан кейін. Шақ сияқты ғой. Оны мен өлтіруге де болады, оны мен нан кесуге де болады деген сияқты. Ол сол сияқты ойбай бұны адам өлтіреді екен деп енді шақ ұстамай жүруге болмайды ғой. Мысалы, түсіндіресің, сен жақсысын пайдалан деген сияқты. Сол үшін мына сиырларды біз инстаграм болмаса или там бір осындай общий бір білім алатын жерлеріміз болмаса қаяқтан білеміз біз. Мысалы, енді амал жоқ, енді соған кіру керекпіз. Мен қазір кеше Қызылордада бір сайттарды көрдім. Әжелер бар кәдімгі темада. Апалар ше кәдімгі. Өздері қалай нанды қойды ұйытқаннан кейін төсін алып, оны қайтадан қуырып, оны қайтадан асып ше, одан бір деликатес жасап жатыр да. Соны прямо көрсетіп, айтып үстінде ше өзі. Міне үйрендік мысалы. Сол сияқты көп нәрсені үйренуге болады. Сол үшін мен жалпы көріп отқан кісілер осындай білетіндеріңізді ұялмай, ол ұят емес. Инстаграмға сала беріңіздер. Ол не дейді, жұрт не дейді, дей береді дейтін жұрт. Мысалы, біз тойды да солай жасаймыз ғой, дейміз де қопарып тастаймыз ғой. Сол сияқты дей берсін, бірақ білгеніңді үйретіп кетпесең. Дейтін жұрт всегда болады ол. Сіз идеально мінсіз болсаңыз да деген сияқты. Жаман нәрсе айтып жатқан жоқсың ғой, главное. Мысалы, сен жақсы нәрсені үйретіп жатсың, жақсы нәрсені көрсетіп жатсың. Менікі әшейін-ақ қой, оны кім біледі дейсің дейді. Ол сол әшейін-ақтыға білмей қалдық қазір. Негізі. Біз қиын жолмен жүріп кеттік. Оңай жолмен жүрейік дегенім ғой. Өйткені сол үшін мен 100 адамнан әйтеуір бір төте жол шығады ғой деп ойлап тұрмын ғой негізі ше. Сол біреу болса біреу басқаша технология оңай жол. Біз соны аламыз да, біз енді өзіміз сіз арқылы, анау арқылы беріп жіберсек, сол халықтың арасына кетіп қалса мысалы, соны алып 10 адам үйренсін, сосын тағы 10 адам үйренсін, бір адам үйренсін, какая разница? Бірден басталады деп тұрмын ғой бәрі. Мысалы, сол үшін біз осы шаруашылықта уже 3-4 адам бар, дәл осылай қайталап жатқан. Мен только қуанамын. Келіңдер, көріңдер, көшіріңдер деймін ғой. Келең кусогыңды ал деймін ғой үші. Мысалы, сол үшін бізге зоотехник маман өте маңызды, қатты керек. Біз таппай жатырмыз. Мысалы, мен малды білем дейді да. Мал, сиыр, 14 аяғы бар екен, бәрі біледі ғой. Кеше бұзау сиырым туа алмай жатыр мысалы да, қалай туғызатынын білмейміз да мысалы ше. Оның қолын салып суырып алу керексің ба, или аяғын бүйту керекпіз бе, оны қайдан білеміз біз ше мысалы, ол қайдан білейді. Қазір мысалы адамды туғызса, конечно, акушер бар, гинеколог бар, врачтар бар, кесарево дейді, бүрме дейді. Сөйтсем, бұл сиырды да кесарево жасап кесіп алуға да болады екен да мысалы. УЗИ бар дейсіз ғой. Мысалы, УЗИ бар, кеше біз жылқыларды УЗИға түстік. Буаз емес бар. Бір УЗИ қанша деді? Бірдеңе қымбат екен, арзан емес екен. Түсіреміз ғой бізде бар ол. УЗИ десін. Иә, қызық. Енді таңғалатын нәрсе, бірақ сен соны көру керексің, алу керексің, пайдалану керексің, амал жоқ. Ол керек, оны өзін ақтайды. Есептің бәрін шығаруға болады. Сол үшін біз Алла қаласа осы жерден шағын микро шаруашылықтарды көбейту керекпіз деп мен соның бәрін. Мен соны айтам. Мен енді осыны айтып кетемін. Отырған жерімде осыны айтам. Мен айтамын ғой, көзім жұмсам, ашсам сені көрем, көзім жұмсам ауылымды көрем деймін ғой. Осы жерде шаруашылықты ше. Сол сияқты осылай біз бұл нәрсемен прямо ауырмасақ, одан біз дамыта алмаймыз. Сол үшін мамандар керек. Мықты агроном жоқ. Мықты зоотехник жоқ. Жоқ емес, аз. Өте аз. Сосын оның бәрі андай не болып қалған, андай қадірсіз болып қалған. Қадірін көрсетейік, берейік, ақшасын төлейік. Қазір мықты маркетологпын деп келсе, неге? Өткен қазір маркетинг дамып кетті да, миллион теңге десе зарплата болды дейді да. Мысалы. Например, кім тағы дамып кеткен қазір? Осындайлары
и жаңағы біреу жаңағы не мобилографпын ойбай десе или блогермін десе бірдеңе 100 мың ақша береді да. А зоотехникке, агрономға келгенде біз почему-то бергіміз келмей қалады. Ой, қымбат деп та. Иә. Неге дейді да, не үшін беремін саған дейді. Кеше бір кісі хабарласады сіздің видеоңыздан көрген. Аха. Осылайша сізбен сұхбаттассақ. Аха. Мен енді қазір план бойынша мен январдың соңына дейін босанбаспын негізі. Сосын сіздің нөміріңізді берді. Такси хабарласың, семинарына жазылыңыз, сол жерге келеміз. Сол жерде сұрағыңыздың бәрін жауап беремін, семинар аласыз, жалпы мал шаруашылығы туралы ақпараттың бәрін аласыз. Ол кісі сол біраз ренжіп, басында кішкене алғысымды кейін ренжіп жатыр да. Неге? Сонда 2 сағат уақытымды бөле алмайсың ба дейді. Әр қазағым, жалғызым. Мен айтамын, әрқайсыңызға 2 сағаттан бөлетін кездер болады, бөлмейтін кездер болады. Мен өзімнің планым бар. Кетуім керек деген. Сіз сонда өзіңіздің кішкене 2-3 мың теңгеңізді бөліп бір семинарға қатыса мен не үшін сізге уақытымды бөлуім керек деген сияқты әңгіме ғой мына жерде, например. Ол сіздің семинарыңызға барғысы келіп тұрған жоқ, ақша шығарып. Ол тегін ақпарат алғысы келіп тұр да. Тегін ақпарат итақтап беріп жатырық. Әлеуметтік барып беріп жатырық. Ол үстіне тағы да алғысы келіп тұр да. Уақыт болса әңгіме жоқ қой. Уақыт болса мен айтып отырмын, мен Павлодарға келіп, Павлодарда боламын сол уақыттарда. Мен болса мына уақытта Семейде боламын. Сол уақытқа келесе мен ол жақтарға бармаймын дейді. Мен сен Алматыға келесің, сол кезде қара деген сияқты. Өзінің принципін қояды. Дамбықсы келген адам ондай жасамайды, дамбықсы келген адам келмеген жерде үйренеді. Семинарға сол ғой бізде, мысалы, бесплатно алмайды. Мен звондап, біз отдел продаж бар ғой хабарымызда, бізде тегін ба деген секілді сұрақтар болады біз жақта. Енді қалай айтсам болады екен енді, тегін деген дүние жоқ қой жалпы негізі, иә. Біз сіздерді уақыттарыңызды бөлеміз, келіп бізге сөйлеп беріңіз. Барынша комфорт жасауға тырысып жатырмыз, мысалы тамақтарында, жатын орындарына дейін реттеп бердім өткен семинарда. Сол жеңіс ағаның айтқанында тек бере берсе деген әңгіме. Жоқ, бұл жерде бір үлкен қатты ақша емес пе, салыстырмалы түрде басқа немен қарағанда, жай ғана бір рекламамен салыстырғанда үлкен ақша емес. Мен сіздің алдында семинарыңызға келу үшін мен, например, 2 самолет пересадкамен ұшып келдім, например. Алматыда тұрсам да басқа жақтамын. Қайтып ұшып келдім, қайтып ұшып кеттім. Мен үлкен жұмыста жүрдім да. Ол кезде сен өзіңнің қалтаңнан шығарып келіп ол расходты жаппайды да, ол, например. Итақта ол тегін беріп жатыр. Менде WhatsApp бар, не бар, күнде бір 50-40 адам жоқ дегенде хабарласады, иә, тегін ақпарат беріп жатыр. Оның бәрінде ақша ешкім сұрап жатқан жоқ. Негізгі мақсатымыз әйтеуір осы мал шаруашылығы дамыса екен, кішкене елдердің көзі ашылса екен деген мақсатта. Бірақ жаңағыдай жерлерде ол сенің уақытың тура келмейтін жерде уақыт бөле алмайсың да, ондай жерде. Уақытың болса әрине бөлесің. Қазір сіз таза порода, таза сүтті бағыттағы сиырды көріп бағып жатсыз, рацион беріп жатсыз қазір. Шығынын несін жасап жатсыз, переработка жасап жатсыз, бұзау туғыздыңыз, бұзау асырап жатсыз. Жалпы былай кірістіңіз ғой қазір, кішкентай болса да модель ретінде. Кірістіңіз, содан өзіңіздің бір енді түйген ойыңыз туралы айтсаңыз. Біріншіден, маған ең көп пайда бергені эффективность пайда болды. Нәтиже сразу көріне бастады. Мысалы, біз 30 литр сүт беретін сиырлар бар деп айтып жүредік, уже біз ол сиырларды алдық. Мысалы да. Береді екен 30 литр? Береді екен 30 литр. Біздікі біреулер уже 30 литр бастады. Бірінші тума бұлар. 25-30 литр беріп жатыр қазір. Яғни Нұрмаханнан алған білімдер сізге ауадай қажет болды. Өте қажет. И сосын бұл кісі мынандай нәрсе бар да, мысалы, бәрі бар, бірақ әрқайсысын орнына қойсаң, пазлдардың кезде бір картинка шығады ғой. Сол сияқты бәрі бар да, бірақ осындай кісілер бізге пазлдарын қойып береді да, детальдарын айтып береді да, мысалы, рациондарын айтқан кезде, орнына қойған кезде әдемі бір сурет шығады да. Мен осындай, конечно, сен көргің келген нәрсені көресің да, мысалы. Біз қазір аралас, қазір 8 сиыр ұстап отырмыз қазір. Андай сементалы бар, анаусы біреу 17 литр, біреу 35 литр, қазір средний 160 литр ұсталамыз бір тәулікте. 8 сиырдан, мысалы. Ол үлкен жақсы нәтиже. Ол қою сұйық бүйтіп келген кезде. Барлығы бірінші тумасы деп. Бәрі бірінші тума. Мысалы, үйті біреуінің жағы желінің жырып алдық, бүйтіп алдықтың кезінде бұл. Ертең мен уже түсініп алдым. Маған осынша сиыр керек, маған мынандай сиыр керек. Уже менде не пайда болды? Конкретика пайда болды. Мен нақты білем, маған мынау керек деп ше. Ол күшті да уже. Я определять ету деген же адамға ше. Бізге мынау ыңғайлы екен. Галштейннің бір несі, олар ақылдырақ па деп ойлаймын, ана ше. Ана үйренген ғой бала кезінен ше, орнына тұрады. Жем жегенде де былай жейді, ана ше. Сосын андай неге көміс асау емес. Бірінші тума болса да теуіп жаңағы мазаңдалмайды. Тез үйретіледі. Тез үйретіледі екен. Мен соны байқадым. Өйткені мәдени порода бұл.
қолдан шығарылған. Бұлардың негізгі характеристикада даже бұлардың мінездері жазылады. Бұқа таңдаған кезде кішкене жындылау көрсетіліп тұрады деді, мінезі деп ше. Қыздар ертең сондай болып кетуі мүмкін деген сияқты. Желінің формасы, тұяғы деген алдында да айтылды ол мәселе бойынша. Сол жерде мінез деген нәрсе бар. Мен соны байқадым. Біз енді қазір 30 литрдің әңгімесін айтып жүрік қой негізі. Бізде неге дамытатын болсақ, ары қарай өсуіміз керек та. Негізі қазір ар жақта 100 литрдің әңгімесі ол. Америкада Оны көтермейді. 30 литр кезінде бізде көтермегенбіз. Бірақ менің өзім әйтеуір 70 литр сауып көргеннен кейін мүмкін екен ол. Просто генетикамыз өзгертеміз. Мына 30 литрдің генетикасын ала алса, ол жайда ететін болса, тағы да. Екінші атолда қазір 30 беретін болса, екінші атолда ол 40-45 береді қазір. Үшінші, төртінші атолда біз жетеміз де соған. Бірақ бірінші туымаларымыз қайта 50 литрға шықсын десек, бұның генетикасына қазір біз тағы да одан да жақсы қорық салатын болсақ, кішкене ақшамызды шығарып, өз қыздарын аламыз уже одан да көпсіп беретін деген сияқты. Және соның потенциалын көрсете алу үшін жаңа сіздің сақтап отқан рационыңыз өте маңызды. Ол өсу, Оны мен түсіндім. суточный привес Істемей қоямыз, бірден назад кетеді. Істейсің, болады. Сол үшін біз айтамыз, короче, маманның айтқанын істеу керек, түсінігі доктордың айтқанын істеген сияқты ғой былайша. Емделесің. А біз до конца емделмейміз да, сосын нәтиже жоқ, қайтадан ауырамыз. Қайтадан ауырамыз. Сол сияқты мамандар келді, үйрендік, көрдік, жақсы бәрі. Любой адам істей алады оны. Бұл үшін бір, шын айтса бір қатты шіріген бай болу, или там бір ақылды болу, профессор ше жаңағыдай. Ол қажет жоқ. Бір-ақ нәрсе керек, желание керек. айтқанды істеу керек. Айтқанды істеу керек. Желание керек. Желание болса, айтқанды да істейсің, тұрды сөз тұрады, жатасың ғой, мысалы сенбіз, мақсатыңа жету үшін. Сол үшін бұл қазір біз қолдың үсті деп сосын ана бір дәмі бар, иісі бар деп қояды ғой. Әрине сен дұрыс жумасаң, дұрыс па жаңағыдай обработка істемесең, қидың иісі шығуы мүмкін бар да. Біз қазір сүт пен шай ішеміз. Ешқандай да не ешқандай иіс жоқ. Сіздер өткен аппаратпен сауығыз, контактный сіздер, без контактный. Бар ма сіздерде? бар, иә. Қазір дамып көрсетеді. Болады. Құрт бар, ірімшік бар, бәрі бар. Жеңіс мырза, сізге үлкен рахмет. Алла қаласа, біз семинарды осы 2026 жылдан бастап потоктарымыз кете береді. Өткен жылы 4 поток өткіздік. Белгілі бір адамдарға өзіміздің пайдамыз тиді деп ойлаймыз. Алла қаласа сол семинарда да сізді күтетін боламыз. Жалпы Нұрмахан мырза, мал шаруашылығында Қазақстанның болашағы жайлы бір-екі ауыз пікіріңізді айтыңызшы. Болашағы. Негіз болашағымыз бар. Мемлекет, біз орналасқан жеріміз, жер көлеміміз барлығы, мүмкіндігіміз бар. Бізде бір минус нәрсе, мал шаруашылығына деген асырау, көбейту деген мәдениетіміз қалыптаспағанда. Ең көп бізді қарны ашыратын нәрсе сол. Адам оқыған сайын, көрген сайын, басқа елдің қандай жетістікке жетіп жатыр, біз неге жете алмаймыз деген көрген сайын желание ашылады. Егер соны қабылдай білсек, соған артынан жүре білсек, біз озып кетуге де мүмкіншілігіміз жоғары. Өйткені олардың жасаған ошибкасын жасамаймыз. Бірден біз тура нәрсені қабылдай білсек ше, соңғы технологиясын, соңғы методтарын. Біз әлі Қазақстанда жаңағы 25-30 литр әңгіме қылып жүріп қой негізі. Негізі орташа удой қазір 50-ден жоғары, а рекордтар 100-ден жоғары негізі. Біз әлі ол туралы әңгіме айтқан жоқ, өзге халық оны қабылдаймайды. 30 литр қабылдаймай жатқан халық, ол 50-100 литр береді бір сиыр дегенде, ол мүлдем қабылдаймайды. Оны су деп ойлайды, оны колонка деп ойлайды, басқа деп ойлайды. Бірақ ол сапасы ешқандай оған үлет етпейді. Соның бәрін қабылдап, дамитын болсақ, оқитын болсақ, сонымен жасасақ, біздің болашағымыз бар еліміз негізі. Оған мүмкіншілігіміз толық жетеді. Өте жақсы дейсіз ғой, болашағы. Енді қараңыз, бір сүтті сиыр, жалпы сүтті бағытта өзін өзі ақтай ма? Қанша тұрады қазіргі бағасы? Және де жаңадан бастағысы келіп отырған жастар сүтті бағытта бастапқыда қандай породадан бастауға кеңес беретін едіңіз? Бір сиырдың қазіргі орташа бағасы, негізгі сиырдың бағасын біз қоймаймыз. Қарапайым халық негізі қоймайды. Оны есептеп жаңа үлкен шаруашылықтар шығарады. Үлкен шаруашылықтардан алады да көп малды, төлді немесе. Әр килограмм жеп жатқан жемі бар, рентабельность бар және расход бар, дұрыс па? Ол, например, бір бұзау өсіп сиыр болу үшін оған 2 жыл уақыт кетеді. Бұзауда туылғаннан бастап 2 жылда ол сиыр болады. Сол уақытқа дейін аралықта шығыны бар, айлық бар. Соған байланысты баға қойылады. Негізі бізде бұл таза асыл тұқымды сиырлар жетпегендіктен бізде көбінесе шетелден келеді ғой бізге. Шетелден кіргізгеннен кейін бізде
бағаның негізгі сол жақтан берген бағасына көбінесе бағыныштымыз. Ол жақтан қазір келіп жатқан баға ең төменгі баға. Орташа егер бағаны алатын болсам 2 миллион. Кішкене төмендеу келеді, кішкене жоғарылау келеді. Ол неге байланысты деген. Біріншіден сіз алатын шаруашылықтың малына байланысты, статусына, генетикасына байланысты. Бір Галштейн тұқымы ғой, негізінен әлемде таралған. Галштейн тұқымының өзінің Ресейде, например, бір 700-800 мың теңгеден бастап 2 миллионға дейін бағасы бар. Ондай арақатынас не үшін? Өйткені оның генетикасы 4 тонналық Галштейн бар, 5 тонналық Галштейн, 6 тонна, 7-8 солай кете береді. 12-14 тоннаға дейін баратын Галштейндер бар. Мүмкіншілік продуктивностьқа байланысты. Соған байланысты ол бағасы да өзгере береді. Сіз алып келіп бір сиырды бір жыл бойына 4-ақ тонна сүт алған жақсы ма, немесе 12 тонна сүт алған жақсы ма? Әрине сіз көбірек сүт алғыңыз келеді. Оған байланысты оның да бағасы жоғары. Не үшін бағасы жоғары? Өйткені ол генетика бойынша жұмыс істелген ол. Оның 10 жылдық, 20 жылдық еңбегі жатыр ол жерде, ол шаруашылықтың ше. Оның үлкен генетикасы бар, мықты генетикасы бар. Бұқаның ұрықтары өте қымбат. Оның ұрық салдым екен деп отыра бермейсің, оны азықтандыру керек, соған лайықты ол көрсетілу үшін патент салдым. Сондай үлкен нелері бар, расходтар. Соған байланысты баға да бекітіледі. Жалпы баға 2 миллионның кішкене ар жақ бер жағында. Жақсы. Ал енді мысалы жастар бар ғой, енді бастасам деген. Мысалы Галштейнмен бастаса бола ма? Әлде кішкене қандай породадан бастаған дұрыс деген сұрақ қой жалпы бұл жерде иә. Мен негізі өтірік айтпаса бір 10 шақты пародан ұстап та солармен жұмыс істеп көрдім да. Тәжірибеде көрдім. Біреу интернетті ашсаң Ресей нелерін қарасақ Айшерді мақтайды. Біреуге ашсаң Швидті мақтайды, біреуге ашсаң Симменталды өте қатты мақтайды да. Бір видеоны қарасаң Галштейнді мақтайды. Неше әркім өзінің ұстаған пародасын мақтайды. Кейбіреулер жамандайды. Не үшін? Кез келген пароданың плюсы минусы бар. Кез келген пароданың өзі. Жақсы жағы бар, плюс жағы, минус жағы бар. Минус жағын көрсетпеу үшін сен оған сол минус жақта болып қалады дегеннің барлығын жабу керек точкаларын. Оған условия создавать ету керек, минус болмау үшін. Түсінікті ғой деп ойлаймын мен. Плюс болу үшін, плюс жағын көрсету үшін оған да условия создавать ету керек. Мен Симменталмен жұмыс істеген кезде Симменталдың минустарын қатты көрдім, Симменталға ұстауға мен ешкімге бағыт бермеймін, желанием ашып кетпеймін. Бірақ описание бойынша, мықты бойынша жазады көп. Симменталға создавать еткен условияны мен ойлаймын да Галштейн создавать етсем ол 1000 есе одан артық түсіп береді. Ол өйтіп ауырмайды еді Симментал сияқты деп. Әрқайсының. Симменталдың минусы неде? Оның үлкен салмағында. 5 үлкен. Үлкен салмақ бойынша аяқтан кетіп қалады. Сосын форма вымя деген бар оценкасы. Желінің орналасу формасы өте нашар. Ол массивқа көп ұшырайды. Сосын ыстыққа төзімсіз, ыстық жерде ол тез детіп кетеді. Сүттен тартып жібереді. Семіріп кетті ме, сүттен жоғалып кетеді деген сияқты. Швидтің де өзінен нелері бар, плюстар, минустар бар деген сияқты. Ол универсальный порода ғой. Сол үшін мен айтатын едім. Одан кейін екіншіден универсальный мықты породалар бар, ауырмайтын мықты. Бірақ ол бізде жоқ Қазақстанда. Мен айтқанымен ол жоқ породада. Например, бізде Қазақстанда жоқ. Қолдан ұрықтандырсақшы. Сол сияқты мен бәлем порода демей-ақ қояйын. Қай породаны ел таба алады, қай породаға условия создавать ете алады, сол породаны ұстағандар дұрыс, неге содан бастағаны. Көп поголовье керек жоқ. Қорқасың ба? Бір бас, екі бас ұстап көр. Бір жыл бақ, туғыз, қыстат, жаздат, көктемдет, күздет деген сияқты. Соның бәрі өткеннен кейін мен мына породаны ұстай алады екенмін. Мен осы бағытта жұмыс істеймін. Адам бір жыл ұстаған кезде өзіне сразу шығарады, вывод шығарады, қорытынды шығарады да. Мен мына породамен, мынандай бағытта, мынандай потенциалмен жұмыс істей аламын деп өзі қорытындылайды. Сол тоже маған да көп жазады, қандай порода ұстаған дұрыс. Мен айтамын, қандай порода таба аласыз. Енді қазір бір Данияның породасы немесе Бразилияның породасы айтайын, сіз оны тауып келе алмайсыз, просто жоқ бұл жерде мүмкіншілік жоқ. Оны породадан алсаңыз да 4-5 миллионға шығып кетуі мүмкін бағасы, бір сиырдың бағасы. Сол үшін менің айтарым, қай породаны табасыз, өзіңізге мықты жаңағы бірінші первоначальный өзіңіздің шығыныңызды ақтайтын ғой былайша айтқан кезде. Ол деген сөз ең кемінде 20-25 литр. Басында жаңағы пик кезінде емес, жыл 12 ай беру керек 20 литрді. Көбінесе көремін да елдерде 20 литр береді мен сиыр дейді. Қазір беріп тұрмай десе, қазір бермейді, көктемде туғанда береді. Сиыр туғанда емес, сиыр жыл 12 ай берсе 20 литрдан, сүттен шыққаннан, туғаннан шыққанға дейін, сол кезде өзінің шығынын ақтайды да ол. Ал сен 4 ай саудың 20 литр, одан кейін 3 литрден саудың ол шығын ақтамайды ғой, 7 ай саудың, например. Жалпы бөлетін болсаң, ол где-то бір қанша 9-10 литрға түседі, сонда сауғаның 6 ай бойы қармет етесің деген сияқты оны.
Ол сиыр ең кемінде 10 ай сауылу керек. Стабильно 2 ай демалысы бар. Сондай сүт беретін жақсы сиыр тапса, бірінші соны алып, өзіне керекті бағытта ұрығын салып шығара береді. Ол қатты бір маңызды проблема емес негізі. Мен солай кеңес беремін де көп жерде. Жалпы осы тұрғыда мал шаруашылығына вакцина жайлы не айтасыз? Мысалы, біз кейбір ветеринарлармен сөйлескен кезде, ол кісілер айтады, біз барамыз фермаларға дейді, вакцина салуымыз керек, мемлекеттен береді ғой енді, тегін. Ой, біз жинауымыз керек деп, бір барамыз, екі барамыз, сонымен бармай отырмыз дейді да. Мысалы, кейбір ветеринарлар айтады. Осы салада біз жалпы мал шаруашылығымызды алға жылжытуымыз үшін вакцинаның маңыздылығын айтасыз ба? Маңызды ма, әлде ондай маңызды емес дейсіз ба деген секілді? Вакцинаның маңыздылығын, вакцинаның пайдасын сиырың ауырған кезде ғана түсінесің да, жалпы. Біздің халық түсінген жоқ, бірақ биыл түсінді. 25-ші жыл түсіндірді халыққа. Не себепті? Өзіңізге көріп отырсыз, қазір Қазақстанның жалпы негізгі облыстарының барлығында мал ұстайтын яшермен ауырып жатыр. Оны естіп жатқан шығарсыз, оны көріп жатсыз. Иә. Не себепті? Осы уақытқа дейін ондай массовый ауырған жоқ Қазақстан. Енді яшер деп айтпай қойын, қазақша айтады, ауырсыз деп айтады. Біз Қазақстан яшерден таза еліміз деп жариялаған еліміз ғой негізі. Жылда вакцина салатын ветврачтар, район ветврачтары келіп, вакцина салатын, бір жерде ұстамай қалса ауыратын арасында. Бірақ биыл Қазақстан мүлдем басқа вакцинаға өттік. Салдық, ол эффект бермеді. Жалпы Қазақстан ауырды бүкіл. Ауырған кезде ғана, өткенде мен бір шаруашылықта сөйлесіп деп отырсам, айтады, осы уақытқа дейін бұндай ауыру көрген жоқ едік, вакцинаның қадірін биыл түсіндік қой дейді. Вакцинаның қадірін ауырған кезде ғана түсінеді. Шығарған, жұмсаған препараттың ақшасы, шығыны өліп қалған малдың шығыны есептеген кезде түкке тұрмайтын дүние ғой дейді ол. Осы уақытқа ауырмаған кезде оны түсінбейді. Салды кетті, одан ешқандай не болып жатқан жоқ, оны көрінбейді. Көзге көрінбейтін нәрсе ғой ол. Көзге көрінеді қалтаң ауырған кезде ғана. Қалтаңнан екен ақша жұмсау, кез келген адамға шығын ол. Мысалы, қанша теңге бір вакцина мысалы? Вакцинаның түріне байланысты. Вакцинаның шығарылатын өндіретін жерге байланысты. Вакцинаның, мен білетін вакцинаның ең қымбаты бір дозасы 10 000 теңгеге баратын вакциналар бар, бір дозасы. Ал бір сиыр бізде мысалы 1 700 000 дейсіз ғой. Бір дозасы сіз жылда ең кемінде 6-7 түрлі вакцина салдырасыз. 60-70 мың теңге жұмсайсыз. Вакцинаның өзіне, Ал егер оған салмайсыз, вакцина сол аурулардың бәріне укол салуға тура келеді, немесе емдеуге ауырып қалған жағдайда. Ауырмаса түсінбейсің жағдай қадірін, ауырған жағдайда. Мен бір мысалды кетірдім. Бізде, например, туылған бұзауға саламыз вакцинаны, мұрнынан береміз. Өйткені бізде кезінде болған өкпе аурулары, тыныс жолдарының аурулары. Соны алдын алу үшін вакцина салып тоқтаттық. Біз енді тоқтатпаймыз, ол вакцина салып келе жатыр. Ал егер біз оны тоқтатпағанда бір шаруашылығында, бізде шығын 40-50% жылда бұзаудан потеря болатын еді. Ал оның пайдасы болмаса біз не үшін саламыз деген әңгіме. Ол көзге көрінгенде ғана түсінеді оны халық. Негізі жалпы вакцинаға деген көзқарасым оң, егер дұрыс вакцина сала білсе, дұрыс вакцина шығара білсе, өндірілген жер дұрыс болса. Ал вакцинадан мүлдем отказ беріп, табиғи түрде иммунитет қалыптасу керек дегенге мен өзім оған мүлдем сенбеймін де, өйткені ол адам емес. Біз инкубационный периодпен ауырып жатқан уақытын сезбей қаламыз. Біз ауыру астыңғы кезде емдегіміз керек, бірақ уже емдеу үлгермей қаламыз. Сол үшін жалпы бұл вакцина деген сол аурудың ослабленный түрі ғой енді. Сол ауру келген жағдайда иммунитет түсіну керек. Ол аурумен вакцинаны түсіну үшін иммунология деген маман тақырыпта жақсы білу керек ше адам. Оны білмейінше вакцинаның дұрыс емес екенін түсінбейді да, иммунологияны түсіну керек. Жалпы иммунитет деген Аллах берген табиғи түрдегі жаратқан жалпы өсімдік болсын, жануар болсын, адам болсын, берген өзінің бір защитасы ғой ішіндегі. Ол иммунитет өзіне түсіп, өзі күресіп көрген нәрсені ғана біледі, жадын сақтайды. Ал егер ол түсіп күресіп көрмеген болса, бұл ауруға мүлдем төзімсіз болады. Кезінде біздің коронавирус сияқты. Пока біздің иммунитетіміз үйренгенше біз ауырдық, қырылдық, қанша адам қайтыс болды, өмірден өтті. А қазір спокойно қабылдап жүр. Ол біздің бойымыз ауырып жатыр, біз уже скрытый түрде өтіп жатыр. Өйткені біздің иммунитетіміз үйреніп қалды. Сол сияқты вакцинаны ослабленный түрде бересің, иммунитетті үйретесің сол ауруға төзімділігін. Ол ауырса да ол скрытый жасырын түрде өтеді, оған организм төзімділігі артады. Одан ешқандай зиян жоқ.
Мгм. Енді сіз айттыңыз иә, сіз үйіңізде өзіңізде осы салада жүрсеңіз де сіз бағытпен айналысасыз. Айналысам, иә, сиыр ұстаймын. Сиыр үйде ұстайсыз. Үй ұстаймын 13 жылдан бері. Аха. Қолдан сауасыздар ма әлде аппараттар? Аппаратпен сауамыз. Аппарат. Қолмен сауа мүмкін емес. Бірінші кезде жолдасымыз екеуміз екі жағына отырып саудық сиырымызды. Бірі мына бетте отырады, сауады, мына бетте отырады, сауатынбыз. Кейін енді ол кезде бірінші алған сиырымыз 20 литр сүт беретін. Кейін енді өттік қой, 30, 35, 40, 45 литрға шыққан кезде мүлдем сау мүмкін емес. Сен бір сиыр емес, бір сауғанда 3 сиыр, 4 сиыр. Жоқ дегенде 80-100 литр күнде сау деген мүмкін емес. Сол үшін қолмен саумаймыз, аппаратпен сауамыз. Аппаратпен сауғанның бір жақсы, иіс болмайды сүтте ешқандай. Өйткені малақ түспейді ол жерде. Тазалық оның барлығы. Сүттің сапасы сол сақталады деген сияқты көп плюстар бар. Одан кейін сиырдың сүт беруде бөлінген окситоцинге байланысты. Окситоцин деген денені жалпы босататын гормон ғой, жалпы. Сиырда болсын, адамда болсын бөлінетін нәрсе ол. Ләззат гормоны деп айтады, былайша қазақша айтқан кезде. Ол гормон бөлінген кезде жалпы сиыр расслабляет полностью ағза. Сол кезде сүтті жібереді. Оның бөлініп ағзада ұстап тұру уақыты 7 минут қана. Сол уақыттың ішінде қанша сүт сауып үлгердің? Оны қайдан білеміз біз? Сен иген кезде түсінесің ғой, жел игенде сразу толады сүтке. Сол уақытта. Сиырларда өте маңызды, сен жуғаннан кейін 30 секунд 1 минуттың арасында аппарат шалғып тастайсың, сол уақытта сол 7 минутқа дейін сауып үлгеру керек. Одан кейін сүт шықпайды деген әңгіме, сүт шығады, бірақ негізгі қалтаға құйылып қалған сүт шығады. Ана жоғарыда тұрған альбиондар ішінде тұрған нелер шықпайды. Сүт молекулаларының ішінде тұрған ол жіберілмейді, қалып қалады сол күйінше. Сөйтіп ол сүт анау емкость уақытылы босап тұрмағаннан кейін сүтті жинау процесс сүт бездерінде жай жұмыс істейді да, сүт азая береді. Сол үшін аппаратпен сау керек, высоководойный сиырларды міндетті түрде. Өз-өзін қанша уақытта ақтады сиырларыңыз? Әлі менің ең қымбат алған сиырым, қазір енді мен үшін 2 миллион қымбат емес, 2-2,5 миллион, мен үшін қымбат емес сиырға. Мен үшін қымбат болған 2014 немесе 15 жылы мен 821 мыңға сиыр алғам. 720 мың, 821 мыңға сиыр алғам. Ол кезде сиырдың бағасы 160-180 мың теңге болған. Жалпы жай сиырлардың бағасы. Қазір жай сиырлардың бағасы 500-600 мың теңге. Оның жағдайында ол полимерный сиырдың бағасы 2 миллион теңге деген қатты қымбат емес. Сол кезде алған сиырым менің өзімді ақтады. 4 айда ма ақтады ол өзін. 4 айда. Өйткені ол 43 литрдан сүт берді маған, сүт ішіне удойда, және бұзау берді. Кәдімгі үйде осындай? Үйде қарапайым, бір сиыр, 2 сиырдан бастап бізде үйрендік, солай ұстап үйрендік. Ол кезде қазіргідей білім жоқ, рацион жоқ, басқа жоқ деген сияқты бір білгенімізді беріп, соның өзінде 43 литр ұсталдым. Сол сиыр менде 9 рет бұзаулады, 9 туды. Сиырлар 2-3 жыл өмір сүреді дегенге де жауап беріп кетейін сразу. Сен қарағаныңа неге байланысты. Сен алған нәрсеңді егер возврат бере алсаң, оның ағзасында жоғалтқан нәрсені қайтып толтыра алсаң, ол сиырда ұзақ уақыт өмір сүреді. Ол сияқты сиыр орташа есеппен ол ең көп кеткенде 5-6 айда өзін ақтайды сүтті сиырлар. Қазір Жеңіс аға 30 литрден сауып отыр сүтті. Ол кісі сметананы сауып отыр. Сол кісіден сұрасақ болады қазір. Бір күнде қанша сүт сауып жатсыз, қанша пайда тауып жатсыз деген сияқты. Соның есебінен бөле салса болады, например. Алған ақшасында, сиырдың сатып алған ақшасын. Және бұзаудың қазіргі бағасын береміз, бұзаудың халық арасында сатып жатқан таза племенной бұзаудың бағасы 200-300 мың теңге. Келген кейін бұл сиыр туды ғой, минус 300 мың теңге. Мен алғаш болса, 200 мың теңге. Себестоимость арзан айтты сразу. Дальше күнде 30 литр сүт. 30 литрдің қазіргі Алматыда сатып жатқан бағасы 500-600 теңге, білесіз, литрдің бағасы. 30 литр дегеніміз 15 мың теңге бір күнде алып келіп жатыр. Мен жалпы орташа айтып жатырмын. 15 мың теңге. Бір күнде бір сиыр алып келіп жатыр. Оның расходы 3 мың, мен 4 мың теңге. 3,5 мың теңге алаш, 3,5 мың теңге, 15 мың теңгені алып тастайсыз, 11.500 теңге қалады бір күнде, да, дұрыс па? Сол 11.500 теңгеден көп етіңіз енді. 100 күнде ол бір жерге барып қалады, ақшасын жауып. 1 миллион 150 мың теңге шығару керек жоқ дегенде. Бұл сиырлар 10 ай бойы тоқтатпай солай сүтті бере алады. Проблема жоқ ода. Сіздер өткізесіздер ме тоже? Бізде көршілер нелер жүреді. Алып кетеді. Қаладан келетін кісілер бар, иә. Сапасына байланысты 10 жылдан асты үйренген халықтар келеді, қалмайды сүт. Енді қараңыз, мысалы бізде қазір қоймаларда көбінесе
сататын жерлерде енді магнум смол бар ғой енді иә көбінесе бізде қазір Қырғызстан көп кіріп жатыр. Одан кейін Россия, Белоруссия бар бізде, дұрыс қой? Иә. дұрыс иә. Не себепті және осыдан біз жалпы болашақта қанша уақытта шығамыз деп ойлайсыз жалпы негізі? Жалпы бүкіл егер халық өз-өзін қамтамасыз еткен кезде шығамыз одан табиғи түстен. Ал өз-өзін қамтамасыз етпейді екен, ол кірген өйткені сұраныс бар, сұранысқа байланысты кіреді. Сұраныс болған кезде ғана келеді ғой товар. Егер ол алып келіп товарды әкелгеннен кейін ол өтпесе оны алып келмейді ғой. Бізде сұраныс бар оған. Өйткені бізде өз-өзін жаппай жатыр. Көп халықтың жалобы біз сауамыз заводқа өткізе алмаймыз дейді. Ол да көп ұсыныс. Заводтардан сұрасаң сапалы сүт жоқ дейді. Ол мен келісемін, өйткені көп жерде сапасыз, сүттің сапасы, үйде ұстаған сиырлардың сапасыз. Оны термический обработкаға салған кезде продукция шықпай қалады. Неге байланысты? Таза саумағаннан, дұрыс азықтандырмағаннан, оны сақтап жатқан ешкім жоқ. Сол үшін оның сүтін жарамсыз болып отыр технический обработка жасауға, переработкаға. Сол үшін қабылдамау мүмкін. Сүтті қабылдамайды көп жерде. Немесе қабылдаса өте төмен бағада. Ал егер технологияны қолданып отырып жасаған сүттерді, әрине олар іздеп жүріп өздері алады. Біз қашан бұл мәселеден шығамыз, бұл мәселеден шығу үшін кем дегенде біздің өндірісіміз қазіргі жағдайдан 3 есе тағы да күшею керек деп ойлаймын. Қазіргі сауып отқан сүтімізден 3 есе көбейсе, статистика емес, кәдімгі фактически көбейсе, сол кезде ғана өземіз. Бізде статистика бөлек, бізде фактически бөлек қой негізі. Иә. Жалпы енді мына сүт бағытын айтып отырмыз ғой қазір. Сүтті бағыттағы сиырларды бағып күту үшін бізде қазақ кішкене қорқады бір. Сосын жаңа рационның маңыздылығы. Жалпы енді жем-шөп деген кәдімгі бізде қалыптасып қалған, кәдімгі жемді араластырып там шөп бере салу. Оның маңыздылығы неде мысалы? Соны мен өзім жалпы біз түсіндіре алмай жатырмыз. Сиырды бар қылатында, жоқ қылатында ол азығы оны. Қазақта бір сөз бар, ауру астан деп айтады. Бізге ортаға жатып отыр, ауру астан деп айтады. Сиырды былтыр ме алдыңғы жылы біз Европада, Германияда оқыдық бір университетте, тәжірибелік жаңағы повышение квалификация бар оқыдық. Сол кезде айтады, ең бірінші бастаған нәрсе сиырдың негізгі жауы кім деп сұрақ қойылған бірінші. Сол кезде сұрақтың жауабы адам. Негізгі жауы малдың. Ол өзі күні өліп қалмайды. Сен немесе аз бересің, немесе көп бересің. Немесе сауасың, немесе дұрыс саумайсың. Содан болады да. Егер ол беріп жатқан сиыр, порода сиыр ғой негізгі бағытымыз. 30 литр орташа есеппен сүт беріп тұрса, ол 9 тонна сүт береді жылына. Орташа есеппен сүт беріп тұрса 30 литр. Сен ол жоғалып жатқан ағзадағы микро-макро элементі бар, биологы бар, энергиясы бар деген сияқты соны қайтып ағзаға бермесең, енгізбесең, ол ущербтің есебінен өліп кетеді ол сиыр. Өйткені ол қалмайды ағзада. Сүйекте кальций қалмаса, сүйек сынып қалады. Немесе мышцалар дұрыс жұмыс істемейді деген сияқты. Дәрумендер жетпесе, ағза жалпы уже сбойға кетеді. Дәл адам секілді. Иә. Бізде адамдарда кез келген витамин ішіп жатыр, точно оларға да витамин беруіміз керек. Витаминнің органика бөлінеді, ешқандай қорқатын ештеңе жоқ. Витаминнің бәрі осы жем-шөпке барады, иә. Сол үшін біз балансты сақтап, рацион деген мәселе ол баланста. Жаңа біз энергиясымен протеин, белок, витамин бәрін қойып береміз орнына. Соны берген кезде мынанша сүт береді. Мынанша сүт берген кезде мынаны беруің керек. Бермесең организм артқа кетіп қалады. Маңыздылығы өте осыда. Артқа кетіп қалса, ол сиыр жоқ деген сөз әңгіме ол. Сиырды жоғалтып аласың болды. Ал қарапайым жаңағы айдап бағып, бар шөпті лақтыра салып, ол біздің кәдімгі жай сиырға арналған рацион. Деп айтса да болады енді азықтандыру. Ол саған бермейді, сен де оған бермейсің деген сөз ғой айтқан кезде. Витаминдерін, басқаларын. Ол да өзі жаңағы бергенге байланысты. Бір кесе бір айыр шөп лақтырдың ба, саған бір-ақ кесе сүт береді да, ол бұны ақ бермейді. Өте маңызды ол. Өмір мен өлімге тең ғой, рацион деген. Жақсы. Енді осы орайда тағы да маңызды бір сұрақтың бірі деп ойлаймын, және де Қазақстанда бұл технология жаңадан еніп келе жатыр. Енді көбісі түсінбейді, енді бәлкім өзіңіздің статистикаңыз бар шығар. Қолдан ұрықтандыру. Жалпы етті бағыт болсын, сүтті бағытты болсын, қаншалықты
маңыздылығы, жаңағы эффективность дейді ғой. Мхм. Сол жағын не айтасыз жалпы? Қазақстанда қалай дамып жатыр? Қолдан ұрықтандыру біздің бастаған уақыттан бері өте жақсы дамып келе жатыр. Бізде жалпы искусственно осеменение дамып жатыр ғой негізі. Енді эмбрион туралы біз сөзге қозғап жатқан жоқпыз оны әлі. Пересадкамен бастадым, енді жақында бір силаға салып бастадым пересадканы, эмбрионды. Таза искусственно осеменение қолданып жасанды ұрықтандыру ғой негізі қазақшасы. Жасанды ұрықтандырудың пайдасын айтатын болсақ, оның пайдасы негізгі дамимыз десек, соған өтеміз міндетті түрде. Олсыз дами алмаймыз. Оның ең бірінші пайдаларының бірі, бізде егер 20 сиыр болса, жеткілікті бір бұқа. Бізде 200 сиыр бар, 2000 сиыр бар, мен істеп жүрген шаруашылықта не істейді ол? Әр 20 сиырға бір бұқадан ұстай алмайды. Бір бұқа ұстау үшін ол уже целый бір бұқа ұстау керек уже 2000 сиырға. Ол жүзбеленбей бұқаны асырауды айтымыз енді. Оның өзінің азығы өте қымбат, бұқаның азығы сиырдың азығынан қымбат негізі. Ол жерде жаңағы өте қатты дәрумендер көп беріледі, витаминдер көп беріледі. Ал біз ешқандай бұқа ұстамай, ұрықты сатып алу арқылы біз бүкіл сиырды ұрықтандыра аламыз. Ол бірінші плюсы. Ананша расходтан қашықта, мына жартылай ғана расход шығарамыз. Ұрықтың бағасы қатты оны айтқанда бұқаны асырағандай қымбат емес. Одан кейін бұқаны сатып алудың өзі оңай ақша емес, өте қымбат. Егер сен жаңағы топовый бұқа аламын десең, сен ақшаң жетпейді бұл жерде. Топовый. Өйткені топ дегенде ол сыртқы келбеті және генетикасы мықты. Біз жаңа айтылып, тағы да айналып кеткенде 30 литр әңгімесі жүріп қой, елдер кетіп қалдар жаққа. 100 литрға дегенде. Біз 100 литр бұқан сатып ала алмаймыз, ондай ақшамыз жоқ. Ондай количествода жаңағыдай. Сол үшін не істейміз? Бар ұрығын аламыз, қол жетті бағада саламыз, бүкіл неміздің генетикасын өзгертеміз. Стадамыздың. Жақсы жағын өзгертеміз. Қолдан ұрықтағанның бір жақсысы, біз білеміз қанша килограмм бұзау туылады. Оның түстілігі қанша болады, майлығы қанша болады. Қалаған уақытымызда туғызамыз сиырды. Маған қыста сүт керек, маған күзде сүт керек, көктемде сүт керек. Біз группаға бөлеміз. Менде мынанша айда мынанша сиыр туады, жыл 12 айға бөліп тастаймыз сиырымызды. Әр айда 1000 сиырың болса, әр айда тусын, 90 сиырдан, 80 сиырдан, немесе 100 сиырдан деген сияқты. Өзіңе керек уақыт таңдай аласың. Керек уақытта. Одан кейін өте бізде ветврачтардың, ветеринарлардың маңызы бір тұсы ауру жұқтырмайсың. Бұқадан келетін, жыныстық жолмен берілетін аурулардың барлығын исключаешь. Оның барлығы міндетті түрде қойып тастайсың, ауру жұқпайды. Өйткені қолданатын заттарымыз бар, одноразовый заттар. Бір рет қолданатын перчаткамыз, катетеріміз, чехолдар, ұрықтың сырты барлығы ол бір-ақ рет қолданасың, лақтырасың болды. Тазалық бұл жерде гигиена сақталады. Даму жағын айтатын болсақ, қазір көп елді мекендерде ассимиляторлар дамып жатыр. Біздің өзіміз оқыттық жан-жаққа жібердік, қазір жасап жатыр. Шымкент, мен білетін жақтар, Талдықорған жақтарда бар, кішкене жігіттер жасап жатыр, үйреніп жатыр, нәтиже көріп жатыр. Халық та одан нәтиже көріп жатыр. Жаңағы 20 литр беретін сиырлардың туылған қыздары 29-ға, 27-ге шықты деп звондап жатыр жаңағыдай. Ол генетиканың өзгергендігі, оның бір пайдасын тигендігі оның барлығы. Етті бағытқа келетін болсақ, етті бағыттың тез дамуы жаңағы суточный привес. Бұқамен еған кезде жаңағыдай тоже аурулардан бөлек, туылатын бұзаудың салмағын білмейді, қалай туылатын білмейді. Оның бәрін исключить еткенде сізде сохранность деген нәрсе бар. Ол жерде ондай статистикасы бар. Туылған бұзаудың тірі қалу мүмкіншілігі мынанша %. Оның жоғарысын таңдаймыз. Өзімізге керек салмақты жыныс таңдай аламыз қазіргі уақытта, оның бір пайдасы. Ұрғашы керек деген сияқты. Сүтті бағытталар, тек ұрғашы салдыруға мүмкіндігі бар. Менің бұзауым келешек тек ұрғашы болсын дейді. Ұрғашы ұрықтар бар, салады ұрғашы ұрықтардың, например. Одан туылған бұзаулар 98% ұрғашы туылады. 100 сиырдың 98 ұрғашы туылады деген сөз. Сүтті бағытқа еркектің пайдасы шамалы ғана. Егер тек ол қолмен ұрықтандыратын болса, оған мүлдем керегі жоқ. Сондай пайдалары ол шашетектен дамып келе жатыр. Етті бағытта сол суточный привес қой. Бұл жерде мысалы мен классын сөз көреді. Осындай уақытта маған барлығы бұқа туу керек десе дұрыс қой? Сіз қолдан ұрықтандырасыз, однополый кішкене ұрықтар, қымбаттау деп жатыр да, бір жынысты. Соответственно, мен бұл жерде ноябрьде 100 сиырға 5 бұқа сатып алмайсың, например. Әрқайсысын 4-5 миллионнан 4-5 бұқа алмайсың. Бір бұқалас, арасында бір стамай қалған бір 5-6 сиыр болатын болса, қалғандарын бір қолмен ұрып шығасыз. Сіздің 80-90%-іңіз искусственно жабылады.
қалғанына бір бұқа жеткілікті, например. Барлығы туады дегеніне сіз кепіл бересіз бе? Бізде өзімізбен жұмыс істеп жатқан шаруашылықтарға біз 50%-ға, мен ең кем 50%-ға гарантия беремін. 50%-дан төмен түсіп кетсе, біз тегін жасап береміз. Ал халық арасында бір-екі сиыры барларға ол жерде статистика жүрмейді, өйткені ол бір сиырға не показатель емес қой, бір сиыр, екі сиыр деген сөз. Үлкен шаруашылықтарда біз 50%-бен договормен жасаймыз жұмыс. А бізде ең төменгі қазір шыққаны 62% шығып тұр. Ол жақында осы 2 күн бұрын өзге түсірдім. Бізде Алматы облысындағы шаруашылықта қазір айтамын, 51 сиырдан біз 38-ін буаз группаға өткіздік, я буаз группаға. Бір-ақ рет ұрықтағаннан 38-і. Ол деген өте үлкен көрсеткіш. Жақсы, етті бағытта енді Алматы облысында айтып жатыр, 14 ірі откормище площадка бар деп жатыр. Оның қазір біреу ғана істеп тұр дейді. Не себепті деп ойлайсыз? Мал санының жетіспеушілігі, бұқаның қымбаттауы, мал санының жетіспеушілігі. Откорм қоятын мал жоқ қой қазір, көп таппайсың. 10 мың, 20 мың, 40 мыңдықтар ашылып жатыр қазір бір шаруашылықтың өзінде. Бірақ бізде қай жақтан аламыз малды? Оған откормға қоятын мал қай жақтан келеді бұқа? Бізде маточный поголовье жетіспейді. Аналық бас бізде жетіспейді әлі. Аналық бастың саны көбейген кезде халық жалпы мемлекетімізде, елімізде аналық бастың саны өте көбейіп, содан туылған төлдерді қоймаймыз откормға. Сол себепті негізгі тоқтау себептері көбісі. Өйткені өздерінің қалтасына сай откорм қоятын бұқа таппай жатыр. Ақпарат пайдалы болса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Жалпы сіздерді Қазақстандағы алғашқы фермер бол KZ жобасына шақырамыз. Ол жақта жалпы мал шаруашылығын заманауи бағытта дамытқым келеді және мал шаруашылығына нөлден кіріскім келеді деген жандарға арналған. Семинардың келесі потогы бізде 2026 жылдан басталады. Қатысқыңыз келсе, төмендегі номерге хабарласып, өз орындарыңызды алып қойыңыздар. Семинарда жалпы біз өте білімді спикерлерді шақырып отырмыз. Оның ішінде Нұрмахан мырза, Жеңіс мырза және де тағы да басқа мал шаруашылығын заманауи бағытта дамытып жүрген білікті мамандарды шақыратын боламыз. Нұрмахан мырза, келгеніңізге мың алғыс. Ешқашан маған келе алмайым деген секілді дүниелер айтқан емессіз. Алла қаласа семинарда бірге өткізіп, Қазақстанның мал шаруашылығын бірге дамытайық. Рахмет сізге үлкен.